Күрт жасаға жауап қатты. Кешелі бері Сирия шекарасынан Түркияға қарай артиллериялық зеңбіректер атылып жатыр. Соның бірі шекарада орналасқан Акчакале қаласындағы үкіметтік ғимаратқа келіп түскен. Осы сынды шабуылдардан соңғы күндері 7 адам көз жұмды. Оның ішінде 9 айлық сәби де бар. Тағы 70 шақты тұрғын жарақат алған. Бұл орайда Түркия тарапы бейбітшілік қайнар әскери операциясын жалғастырып жатыр. Шекараға қосымша әскери техникалар жеткізілді. Күрт жасағы бақылауындағы Рас Аль-Айн мен Тәл-Абиад қалалары қоршауға алынды. 11 ауыл аймақ түркиялық әскерлердің бақылауына өтті. 10 мыңдаған тұрғын баспанасын тастап бас сауғалап кеткен. Түркия қорғаныс министрлігінің мәліметінше бүгінгі дейін 277 күрт жасағының көз жойылған. Ал ол аймақтағы лаңкестік тұтқындар Анкараның бақылауында. Әскери операция жүріп жатқан аумақта тұтқындалған лаңкестер барын білеміз. Олар біздің жауап кершілігімізге өтеді. Алдымен әр елден өз азаматтарын алып кетеме деп сұраймыз. Бірақ Дональд Трамп Еуропа елдері террорлық жолды таңдаған азаматтарынан бас тартқанын айтты. Олар тұтқында қалады. Ешкімді босатайын деп жатқан жоқпыз. Ал Сирия үкіметі ел аумағында соғыс басталып кеткеніне аң-таң. Бұған дейін Біріккен ұлттар ұйымы мінберінен сыртқы істер министрі сөз сөйлеп, шет елдік әскерлердің елден кетуін талап еткен еді. Бұл орайда Түркия тарапы көз алдында Сирияда 32 шақырымдық жерде қауіпсіз аймақ құрғалы жатыр. Күрт жасағын үкімет мойындамаса да Түркияға қарсы шығып, ел тұтастығын сақтап қаламыз деп отыр. Күрт жасақтары біздің үкімет үшін сепаратистер болып саналады. Олармен келіссөз жүргізбейміз. Ал ел тұтастығын сақтап қалу үшін Түркияны райынан қайтарып, қажет болса жауап қатуға дайынбыз. Лаңкестерге қарсы күрескен ұлттық әскер Түркияны да орнына қоя алады. Күрт жасағын қаржыландырып, қаруландырып жүрген ақыш тарапы өңірден өз әскерін әкеткенін айттық. Ендігі қақтығыстардан соң Дональд Трамп әскери операция барысын бақылап отырғанын айтады. Твиттерге мәлімдеме жасап, Түркиядан шектен шықпауын сұрады. Ақ үй басшысы қазір ақыш үш нұсқа бойынша әрекет етуіне болады дейді. Біріншісі, күрт жасағын қолдап, мыңдаған әскерді жіберіп, Түркияны жеңеді. Екіншісі, Анкараға санкция салып, экономикасын құлатады. Болмаса екі тарапты татуластыратын көпір атанады. Соңғы нұсқа, яғни бейбіт келісімді Біріккен ұлттар ұйымы да ұсынып отыр. Мен қандайда бір мәселені әскери қақтығыспен шешуге болады деп ойламаймын. Сирияның солтүстігіндегі шиеленіске халықаралық ұйым алаңдап отыр. Тараптарды сабырға келіп, мәселені бейбіт жолмен шешуге шақырамыз. Әскери операция ұйымның қаулысымен халықаралық құқық нормаларын құрметтеуі керек. Дәл осылай Түркияны сабырға шақырамын деп, кеше Еуроодақтың басы дауға қалғанын айта кетейік. Еуропалық дипломатияның басшысы Магерини бұл операцияның бір жақты басып алу деп мәлімдеген еді. Одақтың сөзіне ашуланған Ердоған Еуропаға 3 миллион 600 мың босқынды жіберетінін айтып сес көрсетті. Бұл арайда Венгрия мемлекеті қазіргі таңда Түркиямен санасы өте маңызды деп отыр. Дәл қазіргі жағдайда Түркияны қолдауымыз керек, сөйлесіп, санасуымыз қажет. Қоғам алдында мәлімдеме жасап, пікір алмасудың жөні жоқ. Еуропалық көшбасшылар Түркия президенті сыртқы істер министріне шығып, диалогқа тарту керек. Себебі Түркия Еуропадағы қауіпсіздіктің кепілі. 4 миллиондай босқынды ұстап отыру оңай емес. Кешегі шығарылымда әлем бойынша күрттердің ереуілге шығып жатқанын айтқан едік, бүгін бұл толқын жалғасын тапты. Ирактағы күрттер наразылық шарасына шығып, халықаралық ұйымдардан көмек сұрады. Ал түркиялықтар көшеге шықпаса да шекарадағы шиеленістен лира құнсыздануы мүмкін деп алаңдап отыр. Бейбітшілік қайнары операциясына байланысты долларды қатты қымбаттайды деп ойлаймын. Лира кішкене құнсыздануы мүмкін. Әлем жұрты Трамптың сөзінен кейін еліміздің экономикасы құлдырайды деп ойлады. Ақ үй басшысының бұл мәлімдемесі дипломатиялық диалогқа жатпайды. Менің ойымша, еліміздегі саяси тұрақтылық экономикамыздың құлдырауына жол бермейді. Айта кеткен жөн, Түркия 10 жылдан астам уақыттан бері лаңкестік ұйымдарға қарсы күрес жүргізіп келеді. Мұның экономикаға әсер етуі табиғи жағдай. Бауыржан, айта кетейін, соңғы ақпарлар бойынша күрт жасақтарына қарсы күресіп жатқан түркиялық әскерлерге сириялық бүлікшілер, яғни оппозициялықтар да келіп қосылыпты. Олар да өңірді сол күрт жасақтарынан азат ету операциясына қатысамыз деп отыр. Әзірге менде бар ақпар осы. Рахмет, Жансұлу.